Дәріс 9. Тыңдап түсіну, сөйлеу, оқу, жазу, жазбаша сөз негізінде қатысымның мәдениетаралық сөз әрекетілік негіздері. Тақырыптың негізгі сұрақтары: қатынастың жазбаша формасы, тыңдап түсінудегі негізгі қиындықтар. Қазақстан Республикасы әлемдік бірлестік келген заманда білімнің рөлі мен маңызы артты. Мәдениетті жоғарғы 21-ші ғасыр адамын қалыптастыру, міндетті білім беру ісін ірілендіру қажетті мектеп пен қоғам алдында жаңа маңызды мәселелер қойып отыр. Жалпы орта білім беретін мектептерде шетел тілдерінің мазмұнын анықталып, оған қойылатын талаптар нақтылануда. Шет тілін ана және орыс тілімен қатар оқыту арқылы мұғалім оқушылардың тыңдап түсіну, сөйлеу, оқу және жазу іскерліктері мен дағдыларын жетілдіріп қана қоймайды. Оларды өзінің қоршаған айналасындағы адамдармен қарым-қатынас мәдениетіне де үйретеді. Оқушылардың шетел тілінде сөйлеу қабілеттерін жетілдіру мектепте берілетін бүкіл білім мазмұнының негізгі мақсаты болып табылады. Шетел тілі арқылы оқушылар әлемді таниды, тілін оқып жатқан елдің мәдениетімен, өмірімен танысады. Грамматикадан берілетін мағлұматтарды бекітіп, сауатты жазуға дағдыландыру үшін түрлі жаттығу жұмыстары, ағылшын әліпбиін дұрыс білу, дыбыстардың айтылу түрлерін, оның фонетикасын дұрыс айта білу, орфографиясын білу, сұрақтарға жауап беру, жұрнақтары көрсетілмей берілгенін дұрыс жазу, тірек сөздерден сөйлем құру, түрлі диктант, мазмұндама, шағын шығарма оқыту жұмыстары жүргізіледі. Жазу ағылшын тілін оқытуда қиын және маңызды іскерлік. Жазу арқылы оқушылар ағылшын тіліндегі әріптерді, дыбыстарды қолдануға үйренеді, сөз қорын кеңейтеді, сөйлеу, оқу, тыңдап түсіну іскерліктерін дамытады. Жазу іскерлігіне каллиграфия, орфография және шығарма кіреді. Жазу өте қиын іскерлік болғандықтан, оны төмендегі біліктіліктерді дамыту арқылы үйрету керек. Бірінші, ағылшын әріптерін жаза алу біліктілігі. Екінші, дыбыстарды әріптерге немесе әріптер қосындыларына өзгерте алу біліктілігі. Үшінші, сөздердің, фразалардың, сөйлемдердің орфографиясын түзей алу біліктілігі. Төртінші, өздерінің ойларын жеткізу үшін әртүрлі жаттығулар жасай алу біліктілігі. Төмендегі факторлар жазу біліктіліктерін дамытуға өте қажет. Бірінші, дыбысты, сөзді, фразаны немесе сөйлемді тыңдау арқылы қабылдау. Екінші, жазып жатқан дыбыстың, сөздің, фразаның және сөйлемнің айтылу жолдарын білу. Үшінші, айтылып жатқан әріптерді, әріп қосындыларын көзге елестете алу. Жазу әрекетіндегі қол бұлшық етінің жұмысы. Сонымен жазуға көз, құлақ, бұлшық ет, қолдың бұлшық еті, тіл көмейі қатысады. Ақтық маңызды факторлардың бірі дұрыс жазудың қалыптасуы үшін керекті ережелерді білу. Ағылшын тіліндегі A, O, E, P, M, D, X, T, N әріптерін жазу мемлекеттік тілде оқытылатын балаларға қиын емес. Себебі бұл әріптер мемлекеттік тілде кездеседі. Сондықтан сабақ үстінде бұл әріптерді дұрыс жазғызу үшін көп жаттығулар жасау керек. Оқушылардың ағылшын сөздерін қолды үзбей бір-біріне тіркестіріп жазу қиын. Сондықтан кішкентай әріптерді қолын алмай жазғызу үшін көп жаттығу керек. Қазақ тілінде оқытылатын балаларға ағылшын орфографиясы көп қиыншылық келтіреді. Әртүрлі сөздердегі әртүрлі әріптердің немесе әріптер қосындыларының оқылуы кейде бірдей болады. Мысалға, ай, ай, аяғына ай, көз, ай, мен. Бұл жерде оқылуы бірдей, бірақ жазылуы әртүрлі. Әріптердің көбі кейбір сөздерде оқылады, ал кейбіреулерінде оқылмайды. Ағылшын тіліндегі әріптердің айтылуы мен орфографиясының сәйкес келмеуінің себебі ағылшын тілінде әріптерден гөрі дыбыстар көп. Ағылшын орфографиясын білу үшін оның заңдылықтарын жақсы білу қажет. Ағылшын тілін жазуға үйрену дегеніміз сол тілдің әріптік және дыбыстық жүйесін білу, оны сөйлей, айта, қолдана білу.
жазуды үйрену мындай дағдыларды білуден тұрады. Бірінші алғашқы алфавиттің әрпін жаза білу дағдысы, екінші дыбыстарды білу дағдысы, үшінші сөз және сөйлемдер орфографиялық қателерді түзете білу дағдысы, төртінші әртүрлі жаттығуларды орындай білу дағдысы. Бұл дағдыларды қалыптастыру үшін мынандай негізгі факторлар талап етіледі. Бірінші сөзді тыңдай білу, екінші сөзді айта білу, үшінші көру факторы, төртінші қолдың саусақтарын дұрыс пайдалану. Сонымен жазу процесінде адамның сезім мүшелері, көз, құлақ, тіл, сөйлеу мүшелері қатысады. Жазуға үйретудің жолдары. Оқушыларды шет тілінде әріптерді, сөздерді, сөйлемдерді жазуға үйрету үшін көп жаттықтыру, жақсы үлгілермен таныстыру қажет. Каллиграфияға оқытудың кезеңдері. Мұғалім балаларға карточкада жазылған үлкен және кішкентай әріпті көрсетеді. Мысалы, карточканың бірінші бетінде әріптер жазылған болса, екінші жағында сөздер жазылады. Екінші, мұғалім тақтаға сөзді жазып көрсетіп, қиын жерлерінің жазылуын түсіндіреді. Мысалы, Q әріпін қолда қағаздан айырмай жазу керек. Тек құйрығын жазғанда қолды қағаздан айыруға болады. Үшінші, әріптерді сөздерді жазғанда мұғалім өзінің әр қимылын түсіндіру керек. Ал балалар сол қимылдарды бірінші ауада, судан дәптерлерінде қайталайды. Үшінші, мұғалім балалардан әріптерді, сөздерді жазуды талап етеді, ал өзі әр балаға жақындап жазуға көмектеседі. Жазу қабілетін дамыту үшін бала үйде әріптерді, сөздерді жазуға жаттығады. Оқушыларды таза, жақсы жазуға үйрету үшін мұғалім өзі жақсы жаза алуы керек. Тақтадағы көрнекі құралдар да өте жақсы талапқа сай жазылуы қажет. Орфография қатесіз жазу, әріптерге бөліп жазу. Жазуға үйрету және орфографияда кездесетін қиыншылықтарды жою үшін мұғалім төмендегідей жаттығуларды жасата алады. Бірінші, көшіру. Ұқсас сөздер, естілуі ұқсас жазылуы әртүрлі сөздер. Оқушылар бұл сөздерді жазғанда оның құрамындағы әріптерді атауы керек. Ережеге бағынбайтын сөздерге көп көңіл бөлу керек. Оқушыларды таныс фразаларды, сөйлемдерді көшіру арқылы жазуға үйретуге болады. Диктант жаттығудың қиындау түрі. Диктанттың мынадай түрлері бар. Көріп жазу диктанты. Мұғалім тақтаға сөзді, фразаны, сөйлемді жазады. Ал балалар оларды оқып, жазылу жолдарын есте сақтауға тырысады. Содан кейін мұғалім сөздерді тақтадан сүртіп тастайды. Ал балалар есте қалған сөздерді дәптерлеріне жазады. Екінші диктанттың түрі жаттығу диктанты. Мұғалім сөйлемді оқиды, жазуға қиын сөз тақтаға жазылады. Келесі бір оқушы сөздің ішіндегі әріптерді атап шығады. Содан кейін балалар сөйлемді дәптерлеріне жазады. Ал мұғалім қатарлардың арасында жүріп, оқушылардың жұмысын қадағалайды. Сөйлемді дұрыс жазған бала тақтаға шығып сөйлемді жазады. Диктанттың бұл түрі 10-12 минутқа созылады. Келесі диктант диктантты өз бетімен жазу. Үйде жаттап келген мәтінді не тақпақты оқушылар сыныпта жатқайтады, кейін сол тақпақты немесе мәтінді дәптерлеріне жазады. Үлгі бойынша сөйлемді жазу. Бұл диктанттың қиын түрлерінің бірі, себебі оқушылар оны жазу үшін сөйлемді өз бетімен жалғастырады. Келесі жұмыстың бір түрі сұрақтарға жауап беру. Яғни мұғалім оқушыларға сұрақ қояды, яғни осы сұрақтың жауабын оқушылар дәптерге жазады. Келесі жұмыстың жазу жұмысының бір түрі шығарма. Шығарма жазуға үйрету үшін мынадай жаттығуларды қолдануға болады. Естіген немесе оқыған әңгімені жазу. Білім деңгейі төмен сыныптарда әңгіменің маңызды сөздерін тақтаға жазып қою керек. Суретті, затты немесе белгілі бір оқиғаны суреттеу. Бір тақырыпқа арналған мәтіннің бөлігін суреттеу. Оқыған мәтінге жоспар құру. Бір тақырып туралы шығарма. Басында оқушылар жоспар құрады, кейін жоспар бойынша әңгіме жазады. Хат жазу. Әдетте мұғалім оқушыларға ағылшындықтардың қатты қалай басып жазып, немен аяқтайтынын түсіндіреді.
Тыңдап түсінудегі негізгі қиындықтар. Тыңдау, түсіну, меңгеру оқушылар үшін қиынға соғады. Себебі олар дыбыстарды жылдам айырып, ойында сақтап түсіну керек. Оқушылар бұл процесті өзінің туған тілінде өте жеңіл орындайды, ал шет тілінде қатты қиналады. Сондықтан тыңдағанда өте зерек болу керек және ойлай білуі керек. Едік зейіннің еске сақтау қабілетін толық пайдалану дыбыстарды еске сақтауға көмектеседі. Тыңдау шет тілін оқытуда өте жақсы құрал болып табылады. Ол оқылып жатқан шет тілінің дыбысталу жағын үйренуге, яғни әуен екпінді дұрыс қоюды үйренуге мүмкіндік береді. Тыңдалым арқылы тілдің лексикалық құрамы мен грамматикалық құрылымы үйреніледі. Және де тыңдалым оқу мен жазуды меңгеруді жеңілдетеді. Тыңдау қабілетінсіз адам оқып жатқан тілде қарым-қатынас жасай алмайды. Тыңдалым оқушылардың айтылып жатқан сөзін назар сала тыңдауға үйретеді. Тыңдалыммен бірге балада есте сақтау қабілетін дамиды. Оқушы шет тіліндегі сөзді тыңдай отырып, сөздердің дұрыс оқылуына жаттығады және кейінгі кезде өзі сол сөзді айтқан кезде дұрыс айтатын болады. Тыңдауға берілген материалдың мазмұнында түсінуге әсер етеді. Тыңдауға арналған материалды дайындау үшін мыналарды ескеру қажет. Материал тақырыбы түсінуге жеңіл ме? Қандай қиын сөздер бар? Материал түрі суреттеу ме, әңгіме ме? Материалды тыңдауға әзірлік, материал үзінді ме, әлде толық па? Материал диалог түрінде ме, әлде монолог па? Монологтық сөйлеу оңай, сондықтан тыңдауға тиімді. Төмендегілер ескерілуі керек. Бірінші, сөйлеу жылдамдығы. Екінші, сөйлеу қарқыны. Басында жай басталу қажет. Сөз топтарының арасында пауза болу қажет. Тыңдаудың соңында қарқыны қалыпты деңгейде 1 минут 150 сөзге жету керек. Орташа қарқын 120 сөз, жай қарқын 90 сөз. Үшінші, қайталау жиілігі 1 немесе 2 рет. Төртінші, сөйлеп тұрған адамның барлығы. Егер таза тілінде сөйлеуші адам өзі тұрса өте жақсы. Ал ең қиыны диалогты тыңдау керек. Бесінші, көру құралдары заттармен немесе қимыл тектес болуы мүмкін. Олар көруге, естуге, тыңдауға көмектесуі қажет. Алтыншы, сөйлеушінің дауысы да тыңдаушыға әсер етеді. Мұғалімнің дауысына үйренген оқушылар басқа адамның сөйлегеніне түсінбеуі мүмкін. Сондықтан мұғалім дауыс ырғағын барынша өзгертіп отыру керек. Ағылшын тілінде сөйлеу тілді игерудің ең қиын түрі. 1-2 сөзден тұратын сөйлем құрастыру үшін сөйлеу дағдысын қалыптастырып машықтануы керек. Тыңдап түсінуге берілетін аудиомәтіннің тақырыбын таңдау өте маңызды. Ол оқушылардың қызығушылықтары мен жас ерекшеліктеріне сай таңдалуы тиіс. Төменгі сынып оқушыларының қызықты болатын тақырыптар түрлері. Ертегі сюжеттеріне негізделген тақырыптар, жан жануарлар туралы қызықты әңгімелер тағы басқа. Ал жоғарғы сынып оқушыларына саясат пен техникалар мен бүгінгі таңда ойлап табылып жатқан жоғарғы технология жаңалықтарымен және детективтермен байланысты мәтіндер өте жоғары қызығушылықтарын тудырады. Сонымен қатар махаббат, достық туралы, өзге елдің өмірі мен халқы туралы және табиғат жайлы мәтіндер қызығушылықпен тыңдалады. Сіздерге міне тыңдалымға арналған тапсырмалар ұсынады. Әр тапсырмамен танысып шығасыздар өздеріңіз. Қандай тапсырма берілген, ұсынылған, бұл қай сыныптарда қолдануға болады, қандай деңгейде қолданылады, ажыратасыздар. Яғни осы тапсырмаларға өздеріңіздің тапсырмаларыңызды дайындайсыздар. Бұл тапсырмаларды сабақ жоспарымен бірге дайындалуы қажет.